Сәлеметсіздер мен құрметті студенттер! Бүгінгі көліктік логистика пәні бойынша практикалық жұмысымыздың тақырыбы жүктерді тасымалдаудың оңтайлы бағытын құру. Практикалық жұмыста әзірлеген көлік техникасы және логистикалық жүйелер кафедрасының ассистенті Кокешова Алия Бакибаевна. Жұмыстың мақсаты автокөлік кәсіпорны үшін жүктерді тасымалдаудың оңтайлы маршрутын құру бойынша студенттерде практикалық дағдыларды қалыптастыру. Практикалық жұмыстың орындалу реті келесідей. Бірінші, сіздерге практикалық жұмыстың қысқаша теориялық мәліметтерімен және негізгі шарттарымен танысу керек. Екінші, практикалық жұмысты орындау әдістемесімен танысу керек. Үшінші, практикалық жұмысты орындау және атқарылған жұмыс бойынша қорытынды жасау керек. Төртінші, практикалық жұмысты ауызша қорғауға дайындалу керек. Практикалық жұмыстың орындалу ретіне сәйкес, сіздерге ең алдымен оның қысқаша теориялық мәліметтерімен танысу қажет. Осыған байланысты экранға назар аударсаңыздар. Экранда практикалық жұмыстың тақырыбына сәйкес, тасымалдау маршруты туралы негізгі мәлімет берілген. Сонымен, жүктерді тасымалдау процесін сипаттау кезінде маршрут, жүктерді жеткізу әдістері, көлік қозғалысының схемалары сияқты ұғымдар кеңінен қолданылады. Маршрут – бұл автомобильдің жүкті жеткізу орындарын көрсете отырып, бастапқы пункттен соңғы пунктке дейінгі жүрген жолы. Маршруттардың үш түрі болу мүмкін. Олар тасымалдау маршруты, тиеу маршруты және тасымалдау тиеу маршруты. Жүктердің жеткізу тәсілі бойынша маршруттың машиналық және партиялық тасымалдау түрлері болады. Машиналық тасымалдау дегеніміз жүкті тиеу пунктінде автомобильді толық жүктеу, түсіру пунктіне дейін жеткізу және жүкті толық көлемде түсіру. Жүктерді партиямен жіберу бұл автомобильді тиеу пунктінде жүкпен толық тиеу, содан кейін әр пунктке тиісті осы жүктерді түсіру және де оларды рет-ретімен жеткізу. Жалпы маршрут бойынша қозғалыс схемалары маятникті, сақиналы және радиалды болуы мүмкін. Маятникті қозғалыс схемасы маршруттың машиналық түрімен жүкті бір өндірушіден алып жеткізу қажет болған жағдайда кеңінен қолданылады. Бұл кезде автомобиль жүкті түсіргеннен кейін бастапқы базаға қайтып оралады. Сақиналы қозғалыс схемасы бір тиеу орталығынан жүктерді партиямен жеткізу үшін кеңінен қолданылады. Бұл жағдайда автомобиль бастапқы базаға жүксіз оралып, бос жүріс жүреді. Радиалды қозғалыс схемасы кезінде автомобиль жүктен толық түсірілгеннен кейін бірден бастапқы тиеу базасына қайтпай жүрісін жалғастырады. Бұл схеманы машинаны және партияны тасымалдау кезінде қолдануға болады. Сонымен сіздер осы практикалық жұмыстың қысқаша теориялық мәліметтерімен таныс болдыңыздар. Соның нәтижесінде сіздер тасымалдау маршруты туралы қажетті ақпаратты алдыңыздар. Мысалға, сіздер маршрут деген ұғымға түсініктеме алдыңыздар. Маршрут дегеніміз бұл автомобильдің белгілі бір жүкті тасымалдау кезіндегі жүріп өткен жолын айтады. Бұл маршрутта жүктердің тиеу және де түсіру пункттері көрсетіледі. Маршруттың үш негізгі түрі болады. Оларға тиеу маршруты, тасымалдау маршруты және де тиеу түсіру маршруты жатады. Сонымен қатар жүктерді жеткізу тәсілі бойынша маршруттың машиналық және де партиялық тасымалдау түрлері болады.
Жалпы маршрутты таңдаған кезде оның үш негізгі схемалары кеңінен қолданылады. Олар маятникті қозғалыс схемасы, сақиналы қозғалыс схемасы және де радиалды қозғалыс схемасы. Маятникті қозғалыс схемасы жалпы жүктерді машиналық тасымалдау тәсілі бойынша жеткізуін жүзеге асыру кезінде кеңінен қолданылады. Сақиналы қозғалыс схемасы жалпы жүктерді партиялық тасымалдау тәсілі бойынша жеткізілуін жүзеге асыру үшін кеңінен қолданылады. Және де радиалды қозғалыс схемасы жүктерді машиналық сонымен қатар партиялық тасымалдау тәсілі бойынша жеткізілуін жүзеге асыру үшін кеңінен қолданылады. Практикалық жұмыстың қысқаша теориялық мәліметтермен таныс болғаннан кейін сіздерге енді жұмыстың орындалу шарттарымен танысу қажет. Осыған байланысты экранға назар аударсаңыздар. Экранда автомобильдің жүктерді тасымалдау схемасы көрсетілген. Осы схемаға сәйкес автокөлік кәсіпорны бірнеше қоймаларға жүктердің тасымалдауын жүзеге асыру қажет. Осыған байланысты сіздерге жүктерді тасымалдаудың оңтайлы бағытын есептеп алу керек. Және де соңында көлік схемасында жүктерді тасымалдаудың оңтайлы маршрутын құру керек. Осыған байланысты сіздерге бастапқы деректері бар кестемен танысу қажет. Бастапқы деректері бар кесте келесі слайдта көрсетілетін болады. Сіздердің экрандарыңызда бастапқы деректері бар кесте көрсетілген. Бұл кестеде нұсқа нөмірлері мен схемадағы пункттердің арасындағы арақашықтықтардың мәндері берілген. Сіздерге өз нұсқаларыңызға сәйкес осы пункттердің арасындағы арақашықтықтардың мәндерін жазып алу қажет. Содан кейін схемада көрсетілген пункттердің әр нүктесін экрандағы суретке сәйкес кестеге немесе дәптерге диагональ бойынша жазып алу қажет. Схема бойынша автомобильдің жүрісі А пунктінен басталатындықтан А нүктесін кестенің немесе дәптердің сол жақ жоғарғы ұяшығына жазып алу қажет. Содан кейін басқа пункттердің нүктелерін алдында айтылып өткендей диагональ бойынша толтыру керек. Схема бойынша әр пункттың нүктелері диагональнен жазылғаннан кейін енді А пунктінің басқа пункттерге қатысты арақашықтықтардың мәндерін анықтау қажет. Және де бұл мәндерді А нүктесінің астындағы бос ұяшықтарға толтыру керек. Осы мәндерді анықтау үшін схемаға назар аудару керек. Схема бойынша А және Б пунктінің арасындағы арақашықтық 2 километрді құрайды. Осыған байланысты А және Б нүктесіне қатысты бос ұяшыққа 2 мәні жазылатын болады. Содан кейін А және В нүктесінің арасындағы арақашықтық схема бойынша 5 километрді құрайды. Осыған байланысты А, В нүктесіне қатысты бос ұяшыққа 5 мәні жазылатын болады. Тура осындай жолмен А және Г пунктінің арасындағы арақашықтық анықталынады.
схемаға сәйкес бұл ара қашықтық 5 километрге тен. Және де А, Г нүктесіне қатысты бос яшыққа 5 мәні жазылатын болады. Содан кейін А және Д пунктерінің арасындағы ара қашықтық анықталынатын болады. Схема бойынша А және Д пунктерінің арасындағы ара қашықтық 6 километрді құрайды. Осыған байланысты А, Д пунктіне қатысты бос яшыққа 6 мәні жазылатын болады. Осылайша А және Е пунктерінің арасындағы ара қашықтық пен А және Ж пунктерінің арасындағы ара қашықтықтардың мәндері анықталынатын болады. А және Е пунктерінің арасындағы ара қашықтық схема бойынша 1 километрді құрайды, және де А Е нүктесіне қатысты бос яшыққа 1 мәні жазылатын болады. А және Ж пунктерінің арасындағы ара қашықтық схема бойынша 2 километрді құрайды, және де А Ж нүктелерінің яшығына сәйкес 2 мәні жазылатын болады. Осылайша А пунктінің басқа пунктерге қатысты ара қашықтықтардың мәндері анықталынатын болады. Содан кейін тура осы мәндерді А нүктесінің көлдене бойынша орналасқан бос яшықтарына толтыру қажет. Осылайша сіздер А пункті бойынша олардың осы пунктін басқа пунктерге қатысты ара қашықтықтардың мәндерін анықтайтын боласыздар. Сонымен А пунктінің басқа пунктерге қатысты жалпы ара қашықтықтардың мәндері анықталғаннан кейін сіздерге енді Б, В, Г, Д, Е, Ж пунктерінің басқа пунктерге қатысты ара қашықтықтардың мәндерін анықтап алу қажет. Бұл мәндерді сіздер әдеттегідей нүктенің тігінен орналасқан яшықтықтарына толтырасыздар, содан кейін көлденеңнен орналасқан яшықтықтарға толтырасыздар. Нәтижесінде сіздер кестенің немесе дәптердің бос яшықтықтарын толықтай толтырып шығасыздар. Кестенің немесе дәптердің барлық яшықтары толтырылғаннан кейін сіздерге енді нүктенің жалпы ара қашықтығын анықтау қажет. Схемаға сәйкес автомобильдің жүрісі А нүктесінен басталғандықтан А нүктесінің ара қашықтығы анықталмайды. Осыған байланысты бірден Б нүктесінің ара қашықтығын анықтау қажет. Б нүктесінің ара қашықтығы және де басқа нүктелердің ара қашықтығы экрандағы көрсетілген суретке сәйкес анықталынады. Яғни ара қашықтықтардың мәндерін анықтау үшін әр нүктенің тігінен вертикаль бойынша яшықтықтарға толтырылған мәндерін бір-біріне қосып алу қажет. Мысалға Б нүктесінің ара қашықтығын анықтаған кезде ондағы тігінен орналасқан яшықтықтардағы мәндерді қосып алу қажет. Сонда біз 2-ге 3, 5, 3, 3, 4 мәнін қосып шығамыз. Және де қосу нәтижесінде анықталған мәнді осы астында орналасқан бос яшыққа жазып шығамыз. Б нүктесінің ара қашықтығы есептеу нәтижесі бойынша 20 километрге тең болды. Тура осылай басқа нүктелер бойынша олардың ара қашықтықтары анықталынатын болады. Осылайша Б нүктесінің ара қашықтығы 29 километрді құрады, Г нүктесінің ара қашықтығы 25 километрді құрады, Д нүктесінің ара қашықтығы 23 километрді құрады, Е нүктесінің ара қашықтығы 22 километрді құрады, және де Ж нүктесінің ара қашықтығы 25 километрді құрады. Барлық нүктелердің ара қашықтықтарының жалпы мәндері анықталғаннан кейін, енді сіздерге практикалық жұмыстың орындалу әдістемесіне сәйкес автомобильдің жүктерді тасымалдау маршрутын құру қажет. Бұл маршрутты құру үшін сіздерге
алдында көрсетілген көлік схемасын қайта қарау қажет. Бұл схема бойынша автомобильдің жүрісі А нүктесінен басталады. Осыған байланысты А нүктесін маршруттың бастапқы пункты ретінде тағайындап алу қажет. Және де А нүктесін астына бір санын жазу керек. Содан кейін автомобильдің басқа пункттерін анықтау керек. Бұл пункттерді жалпы әр нүктеге сәйкес анықталынған арақашықтықтардың мәндері бойынша тағайындалатын болады. Мысалға, келесі пункт В нүктесіне сәйкес келеді. Себебі В пунктінің, В нүктесінің арақашықтығының мәні басқа нүктелерге қарағанда ең үлкен мәнге ие. Осыған байланысты В нүктесі екінші пунктке сәйкес келеді. Және де В нүктесінің астына екі санын жазу қажет. В нүктесінен кейінгі келесі пункты тағайындау қажет. Есептеу нәтижесі бойынша В нүктесінен кейінгі ең үлкен мәнге Г және Ж нүктелері сәйкес келеді. Бұл жағдайда сіздер өз қалауларыңызбен бұл пункттерді тағайындайтын боласыздар. Мысалға, Г нүктесін 3-ші пункт ретінде тағайындайтын болсаңыз, онда Ж нүктесін 4-ші пункт етіп тағайындайсыздар. Содан кейін Г, Ж нүктелерінен кейінгі ең үлкен мәнге Д нүктесі е болды. Осыған байланысты Д нүктесі маршруттың 5-ші пункты болып тағайындалады. Д нүктесінен кейінгі үлкен мәнге Е нүктесі е болды. Осыған байланысты Е нүктесі маршруттың 6-шы пунктіне сәйкес келеді. Және де маршруттың соңғы пункты Б нүктесі болып тағайындалады. Осылайша маршруттың барлық пункттері анықталынатын болады. Автомобильдің жүктерді тасымалдау маршруты анықталынғаннан кейін, енді маршруттың алғашқы үш нүктесін экрандағы көрсетілген сызбаға сәйкес жазып алу қажет. Анықталынған маршрут бойынша оның алғашқы нүктелері А, В, Г нүктелеріне сәйкес келеді. Енді маршруттың 4-ші нүктесінің орналасуын анықтау қажет. Маршруттың 4-ші нүктесі Ж нүктесіне сәйкес келеді. Шарт бойынша Ж нүктесі маршруттың А, В бөлігінде немесе В, Г бөлігінде орналасуы мүмкін. Осыған байланысты Ж нүктесінің орналасу мүмкіндігін анықтау үшін тиісті есептеулерді жүргізу қажет. Бұл есептеулерді жүргізген кезде А, В және В, Г бөлігінің ұзындығы қаншалықты артыратындығы анықталынады. Бұл есептеулерді жүргізгенде А, В маршрут бөлігі бойынша ең алдымен А, Ж бөлігінің, содан кейін Ж, В бөлігінің ұзындықтарының мәндері қосылады. Және де бұл мәннен А, В бөлігінің ұзындығы азайтылады. Осылайша А, В бөлігінің қаншалықты ұзартылғаны анықталынады. Тура осындай жолмен В, Г бөлігінің ұзындығы қаншалықты ұзартылатындығы анықталынады. Ол үшін В, Ж бөлігінің ұзындығына Ж, Г бөлігінің ұзындығы қосылады. Және де бұл мәннен В, Г бөлігінің ұзындығы азайтылады. Нәтижесінде А, В бөлігінің ұзындығы 4 километрге ұзартылды, ал В, Г бөлігінің ұзындығы 10 километрге ұзартылды. Шарт бойынша Ж нүктесі
ұзындығы ең аз ұзартылған маршрут бөлігінің арасына орналасатын болады. Осыған байланысты есептеулердің нәтижесі бойынша Ж нүктесі А, В бөлігінің арасына орналасатын болады. Содан кейін тура осындай тәсілмен маршруттың 5-ші Д нүктесінің орналасуы анықталынатын болады. Сызбаға сәйкес Д нүктесі А, Ж, Ж, В, В, Г маршрут бөліктерінің арасында орналасуы мүмкін. Және де оның орналасу мүмкіндігін анықтау үшін тиісті есептеулерді жүргізу қажет. Бұл есептеулер бойынша А, Ж, Ж, В, В, Г бөліктерінің ұзындықтары қаншалықты ұзартылатындығы анықталынады. Ол үшін А, Ж бөлігі бойынша ең алдымен А, Д бөлігінің ұзындығына Д, Ж бөлігінің ұзындығы қосылады, және де бұл мәнінен А, Ж бөлігінің ұзындығы азайтылады. Ж, В бөлігі бойынша ең алдымен Ж, Д бөлігінің ұзындығына Д, В бөлігінің ұзындығы қосылады, және де осы мәнінен Ж, В бөлігінің ұзындығы азайтылады. В, Г бөлігі бойынша В, Д ұзындығының мәніне ДГ ұзындығының мәні қосылады, және де осы мәнінен ВГ ұзындығының мәні азайтылады. Осылайша А, Ж ұзындығы 8 километрге ұзартылады, ЖВ бөлігінің ұзындығы 2 километрге ұзартылады, және де ВГ бөлігінің ұзындығы 4 километрге ұзартылады. Есептеу нәтижесі бойынша АЖ бөлігінің ұзындығы 8 километрге, ЖВ бөлігінің ұзындығы 2 километрге, ВГ бөлігінің ұзындығы 4 километрге ұзартылғандықтан Д нүктесін ЖВ бөлігінде орналастырған тиімді. Енді тура осындай әдіспен маршруттың 6-шы нүктесін, яғни Е нүктесінің орналасу мүмкіндігін қарастыру қажет. Е нүктесі сызбаға сәйкес А, Ж, Ж, Д, Д, В, В, Г маршрут бөліктерінің арасында орналасуы мүмкін. Осы Е нүктесінің орналасу мүмкіндігін анықтау үшін тиісті есептеулерді жүргізу қажет, және де аталып өткен маршрут бөліктерінің қаншалықты ұзартылғанын анықтау керек. Мысалға, А, Ж маршрут бөлігінің қаншалықты ұзартылғанын анықтау үшін ең алдымен А, Е бөлігінің ұзындығына Е, Ж бөлігінің ұзындығын қосып, осы мәнінен А, Ж бөлігінің ұзындығын азайту қажет. Тура осылай, Ж, Д бөлігінің ұзындығы қаншалықты ұзартылған анықтау үшін Ж, Е бөлігінің ұзындығына Е, Д бөлігінің ұзындығын мәнін қосып, осы мәнінен Ж, Д бөлігінің ұзындығын азайту қажет. Және де Д, В бөлігінің ұзындығын, ұзартылған ұзындығын анықтау үшін Д, Е бөлігінің ұзындығына Е, В бөлігінің ұзындығын қосып, осы мәнінен Д, В бөлігінің ұзындығын мәнін азайту қажет. Соңында В, Г бөлігінің ұзындығы қаншалықты ұзартылған анықтау үшін В, Е бөлігінің ұзындығына Е, Г бөлігінің ұзындығын қосып, осы мәнінен В, Г бөлігінің ұзындығын мәнін азайту қажет. Нәтижесінде А, Ж бөлігі 1 километрге ұзартылды, Ж, Д бөлігі 4 километрге ұзартылды,
ДВ бөлігі 7 километрге ұзартылды, және де ВГ бөлігі 7 километрге ұзартылды. Жүргізілген есептеулердің нәтижесі бойынша АЖ бөлігінің ұзындығы басқа маршрут бөліктеріне қарағанда 1 километрге ғана ұзартылғандықтан Е нүктесін осы АЖ маршрут бөлігінің арасына орналастырылған тиімді болады. Енді Е нүктесінің орналасуы анықталғаннан кейін осы практикалық жұмыстың орындалу әдістемесіне сәйкес маршруттың соңғы 7-ші нүктесінің, яғни Б нүктесінің орналасу мүмкіндігін қарастыру қажет. Б нүктесі сызбаға сәйкес АЕ, ЕЖ, ЖД, ДБ және ВГ маршрут бөліктерінің арасында орналасуы мүмкін. Осы Б нүктесінің орналасу мүмкіндігін анықтау үшін тиісті есептеулерді жүргіземіз. Бұл есептеулерде АЕ, ЕЖ, ЖД, ДВ және В бөлігінің қаншалықты ұзартылғаны анықталынатын болады. АЕ бөлігінің қаншалықты ұзартылғанын анықтау үшін АБ бөлігінің ұзындығына БЕ бөлігінің ұзындығын қосып, осы мәннен АЕ бөлігінің ұзындығын азайту қажет. Содан кейін ЕЖ бөлігінің қаншалықты ұзартылғанын анықтау үшін ЕБ бөлігінің ұзындығына БЖ бөлігінің ұзындығын қосып, осы мәннен ЕЖ бөлігінің ұзындығын азайту қажет. ЖД бөлігінің қаншалықты ұзартылғанын анықтау үшін ЖБ бөлігінің ұзындығына БД бөлігінің ұзындығын қосып, осы нәтижеден ЖД бөлігінің ұзындығын мәнін азайту қажет. ДВ бөлігінің ұзындығын қаншалықты ұзартылғанын анықтау үшін ДВ бөлігінің ұзындығына БВ бөлігінің ұзындығын қосып, осы мәннен ДВ бөлігінің ұзындығын азайту қажет. Және де ВГ бөлігінің ұзындығы қаншалықты ұзартылғанын анықтау үшін ВБ бөлігіне БГ бөлігін қосып, осы мәннен ВГ бөлігінің ұзындығының мәнін азайту қажет. Нәтижесінде АЕ бөлігінің ұзындығы 4 километрге, ЕЖ бөлігінің ұзындығы 5 километрге, ЖД бөлігінің ұзындығы 3 километрге, ДБ бөлігінің ұзындығы 1 километрге және ВГ бөлігінің ұзындығы 5 километрге ұзартылды. Жүргізілген есептеу нәтижесі бойынша ДВ бөлігінің ұзындығы маршруттың басқа бөліктерінің ұзындықтарына қарағанда 1 километрге ғана ұзартылғандықтан Б нүктесін ДВ бөлігінде орналастырған тиімді деген тұжырым жасауға болады. Осыдан кейін маршруттың толық нұсқасы құрылатын болады. Және де бұл маршрут тың нұсқасы ең тиімді болып саналады. Осы маршруттың тиімді нұсқасын енді көліктің схемасына көрсету қажет. Өз экрандарыңызда сіздер көліктің схемасын көріп отырсыздар. Және де бұл схемада маршруттың тиімді нұсқасы белгіленген. Суретке назар аударсаңыздар, автомобиль өз жүрісін А нүктесінен, яғни А пунктінен бастайды, содан кейін Е пунктіне дейін жол жүреді, Е пунктінен Ж пунктіне дейін жол жүреді, Ж пунктінен Д пунктіне дейін жол жүреді, Д пунктінен Б пунктіне дейін жол жүреді, және де Б пунктінен В пунктіне жол жүреді, Б пунктінен Г пунктіне дейін жол жүреді. Осы пункттерде ол қажетті жүктерді тасымалдайды.
содан кейін Г пунктіне жеткеннен кейін Г пунктінен қайтадан А пунктіне оралады. Осылайша автомобиль ұсынылған маршруттың нұсқасы бойынша қажетті жүктердің тасымалдауын жүзеге асырады. Осылайша сіздер осы практикалық жұмыстың орындалу әдістемесімен таныс болдыңыздар. Соның нәтижесінде сіздер жұмыстың мақсатына сәйкес жүктерді тасымалдаудың оңтайлы маршрутын құру бойынша негізгі тәсілін үйрендіңіздер. Сонымен біз көліктік логистика пәні бойынша практикалық жұмысымыздың бейне шолуын аяқтаймыз. Қазір сіздер осы практикалық жұмысты орындауға кірсеңіздер болады. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.